Алматыда автобус жүргүзүүчүлөрү калада эки ак газ куюу бекети жумуш деп турган айтып шагымданды. Таңгы 5-тен баштап 5-6 саат кезекте туратындар бизде аялдамада сагаттап күтөтүн халыктын каргысына калып жүрмүз дейди. Бир айга жок уакыт бою кезекте туруп кажырдык деген нараз топ каладагы газ куятын 5 бекеттин де барлыгын иске кошсун деп талап коюп отур. Ал акимдик жагдай толук бакылауда дейди. Алматыда Долана көшесінде бұл ұзын сонар кезектегі автобустың барлығы газ құюға келген. 30-ға жуық автобустан тұратын сап 20 минутта бір жыл жейді екен. Таңғы 5-тен бастап кезек алатын жүргізушілер түстен кейін ғана жолға шығамыз дейді. Соның кесірінен жолаушылардың да қоғамдық көлікті сағаттап тосып қалатынын жасырмайды. Ал автобустың кешіккенінен жүйкесі жұқарған жұрт бар арыз шағымын бізге жаудырады дейді жүргізушілер. 85 қаяқта, 106 қаяқта дейді. Мен тұрмыз бәріміз апарапкіде. Күніге 4 сағат, 5 сағат тұрамыз. Құдайдың құтты күні. Қаладағы шүмегінен газ ағып тұрған бекеттің екіншісі Райымбек Батыр мен Момышұлы көшелерінің қиылысында орналасқан. Қайғырынан қарасаң да мұндағы кезектің соңы көрінбейді. Ұзын сонар кезек өзімізді қажытып, берекемізді кетірді деген жүргізушілер қалған үш бекеттің барлығын іске қосуды талап етті. Былтырлары бұлай тұрмайтынбыз мынандай. Біздің өзіміздің белгілі бір демалатын уақытымыз бар, 3 рейс, 4 рейсте. Сол кезде кішкене тынығып алатынбыз. Қазір тынықпаймыз. Әбетімізде осы жер, заправкамызда осы жер, туалетімізде осы жер. Автобекеттер бұған қатысты еш пікір білдірмей, камераға ештеңе түсіртпеді. Ал Алматы әкімдігінің өкілдері бұл жағдай толық бақылауымызда деуден әраспай отыр. Айтуларынша мегаполисте 6 газ құю бекеті бар, соның 2-і емес, 3-і жұмыс істеп тұр. Енді келесі айда тағы 2 бекетті іске қоссақ, мәселе толық шешіледі деп сендірді. 15-ші шілдеде Автогаз Алматының бір газ құю бекеті жұмысқа қайта іске қосылатын болады. Яғни жөндеу жұмысы ағымдағы жөндеу жұмыстарынан аяқталып, жұмысқа қосылатын болады. Сонымен қатар жеке кәсіпкер 20-ші шілдеден бастап өзінің жаңа, яғни күш қуаты жеткілікті үлкен автобекетті іске қосу жоспарлап отырды. Әкімдіктегілер қазір қалада бір тәулікте 500 қоғамдық көлікке газ құюға шамамыз жетеді дейді. Ал жыл соңына дейін қалған автобекеттер жөнделіп, жалпы 7 бірдей станция жұмыс істейтін көрінеді. Соған қарағанда газ кезегіне кеткен қоғамдық көліктерді жұрттың әлі сағаттап тосуына тура келетін сыңайлы. Азамат Қабетов, Владислав Шишко, Информбюро, Алматы.